Ұлы ақынды ұлықтау ұрпақ ұлағаты. Алматыда да зиялы қауым өкілдері Абай ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Шара Абай алаңында өтті. Оған шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев, белгілі қаламгерлер Мекемтас Мырзахметов, Олжас Сүлейменов, Мұрат Әуезов, Ролан Сисенбаев және Бақытжан Қанапиянов қатысты. Жиналғандар ұлы ақын туралы естеліктермен бөлісті. Абайдың еңбегі өте терең және негізі халқынан айырылмаған, халқын жанында жүрген. Сол халықтың уайымын қайғысы Абайдың аузынан зарлап төгілді ғой. Себебі Абай жылқысы десе жылқысы бар, байлығы десе бәрі бар. Шалқып жатпай ма қазір? Ал оны жатамайды. Жатамаған халқының